Адасу, авторы Ақтоты Қабиева. Сорлатты ғой, сорладым ғой. Жастайынан жесір қалып, қиямет көрген жүрегім бұл сорақылыққа төзе алмады ғой. Түн ұйқымды төрт бөлген құлынымнан мұндайды күтпеген едім. Балам, менің осымен көрер жарығым таусылған сияқты. Енді бәрі сенің қолыңда. Құтқара көрші, анау адасқан бауырыңды. Қайтейін, құлыншағым, құлыным, жарығым-ай. Жүрегі мұңға толған ананың ақтық сапарға аттанарда айтқан соңғы сөзі осы болды. Бірер айда ажарын бұрынғысынан терең әжім торлаған Айжан апаның жасы 58-ге енді ғана келген еді. Мамырдың мамыражай күнінде жан азабынан о дүниелік болған оның соңғы 1,5 айда отбасында орын алған сұмдық жағдайлардан кейін денсаулығы күрт нашарлаған еді. Кенжесінің әкелген кесапаты өзіне ажал сыйлайтынын о баста білген әйел онсыз да інісінің қылықтарынан ығыр болған үлкен ұлына тіс жармады. Қос қанаты ұлдарынан басқа ешкімі жоқ ол дәрігерге жасырын барып көрініп жүрген еді. Баласының теріс ағымдағы дінге бет бұрғанын білген күні-ақ жүрек талмасымен ауруханаға жеткізілді. Ұзақ жыл балаларын жетілдірем деп жүріп, бірде бір рет дәрігердің есігін қақпаған Айжан өзінің аты жаман жүрек ауруына шалдыққанын білді. Көп уайымдау, тыныш ұйықтау керектігін түсіндіріп, түрлі қымбат дәрілерді жазып берген дәрігерге ол ұлына бұл туралы айтпауды өтінді. Ұлына дейтін кіші ұлы анасына қарайласатын жағдайда емес еді. Есіл дерті иманды санайтын бауырларында. Дәрігердің біраз күн ем алуыңыз қажет дегеніне қарамастан үйіне кетуге тырысты. Жай ғана қан қысымы жоғарылап кеткен деген сылтау айтқан дәрігер науқастың өтініші бойынша баласы Ержанға үйге шыға беруіне болады деген болатын. Қатты уайымға салынған үлкен ұлдың көңілі әйтеуір орныққандай болды. Бірақ әлденені сезгендей жүрек құрғыр тулай берді. Бір жамандық келердей болады да тұрады. Соңғы кезде інісінің қамы үшін зыр жүгірген Ержан бұл жағдайды қалыпты деп түсінді. Алайда аз уақытта жанары мұңлы болған, 2 айға жуық уақытта 20 жылға қартайғандай қуарып, ақсары дидары бозғылт тартқан анасына қарап, дәрменсіздігіне қатты налынды. Анасы о дүниелік болғанына әлі де сене алмаған күйі есеңгіреп отырып қалды. Қола ақшылданып, жүзінен нұры кеткен анасының бетінен сүйіп, ағарған шашын сипалай берді. Жасқа толған қос жанарын жауып, кеудесіне басын қойды да ұзақ отырды. Есін жиған соң көрші көлемді шақырып, жаназа шығаруды ұйымдастырды. Бар жауапкершілік өзіне артылған енді сезгендей еді. Мешіттің бас имамы келіп, ауыл адамдарының қатысуымен жерлеу рәсімі де өтті. Бүгін жетісін беріп, үй ішінде тек көрші әйелдердің ас берілген дастарханды жинастырып жүрген еді. Анасына құран бағыштап, міндетін атқарған Ержан сыртта бір нүктеге қадала кеш батқанша отырды. Күн ұясына батар шақта терең ойға шомған еңгезердей азаматты. Әй, балам-ай, жаурайтын болдың ғой, кірсеңші үйге деген көрші Майра апайдың даусы елең еткізді. Орнынан шошынған күйде атып тұрған ол алғаш көрші әйелді анасы деп ойлап қалды. Көзін уқалап жіберіп қайта қарады. Анасы емес, басында жасыл шыт орамалы, қолында жаңа сауылған сиыр сүтіне толы шелегі бар, толық қара торы көрші әйел тұр. Қара бұлт аспанды торлап, түстен бері дауылдатып тұрған еді. Енді жаңбыр тамшылап жатыр. Жай жауын-ау деймін, түнімен жауатын сияқты. Жаурайсың ғой, құлыным. Үйіңе кіре ғой. Неше күннен бері ұйқы көрмедің. Өлгеннің артынан өрмек жоқ деген тынығып ал. Денсаулығыңды күт. Әлгі жүгермек те қажытты ғой. Анаңның аманатын орында қарағым. Кіре ғой деді Ержанды арқасынан қағып. Басы төмен қараған күйі үйге қарай беттеді. Жауып тұрған жаңбырға қарамастан көрші Майра көзімен шарасыз жігітті үйіне кіргізіп тастады да басын шайқап үйіне енді. Ержан түні бойы терезеге тиген жаңбыр тамшыларымен сырласып, жұмыс үстелінде ұзақ отырды. Бала кезіндегі бақытты сәттерін еске алып отырып, Анасы мен әкесінің суреттерін кеудесіне қысып, жанарынан тамшы жастың қалай үзілгенін аңғармай да қалды. Оңашада бар шерін тарқатып, өксігін басқандай болды. 25-ке келген еңселі азаматтың егіле жылағаны нендей өкінішті еді. Дала қосылып жылап тұрғандай, тырс-тырс еткен тамшы дыбысы да жүректегі жараны одан сайын тырнай түседі. Бір кезде бар жігерін жиып, төзімді болуға бекінді. Алдағы күнін ойлап, інісі үшін қолынан келмейтін істі болса да жасауға міндетті екенін ұқты. Анасының аманатын орындап, жастайынан айырылған әкесінің үмітін ақтауға талпынуы керектігін түйді. Жарықты өшіріп, бөлмесіне барып, кереуетіне жантая кетті. Бірнеше күннен бері тынықпай, еш демалыс көрмеген жігіт төсекке жатқанымен біразға дейін көзін іле алмады. Есіне сол бір сойқанды алғысы келмесе де ойлатпай қояр емес. Шешелері күн-түн демей еңбектеніп, ұлдарын ешкімнен кем қылмай өсірді. Отағасы жол апатына қаза болғанда балалардың алды 5 жаста, кішісіне енді ғана 6 ай толған еді. Жоғары қызметте істейтін Асқар Айжанға алғаш үйленген жылдары жұмыс жасатпай, үйде отырғанын қалады. Тарих мамандығында үздік оқыған Айжан дипломын сандықта ғана сақтайтын. Ақшадан қысылған емес, зәулім үйлері, соңғы үлгідегі көлік, ішкені алдында, ішпегені артында дәулетті отбасы еді. Апаттан кейін бұрын жеңге деп сызыла қалатын Асқардың қарындастары ентелеп келе бастады. Ағасының артында қалған байлықты талан-таражға салды. Табиғатына ибалы, илгіш келген жас келінді жер-жерден табалап, үйінен басқасының бәрін тартып алды. Екі сәбидің көзін жәудіретіп, анасымен бірге далаға қуған күндері де болды. Ауыл ақсақалдарының көмегімен үйіне оралған Айжанға күн сайын келіп, ауыздарына келгенін айтатынды шығарды. Құныққан үстіне құныға түскен олар ақыры үйді өртеп тынды. Ымырт жабылған кезде үйде қамсыз балаларын тамақтандырып отырған Айжан үйдің өртке оранып жатқан мұрнына келген ащы түтін иісінен бірақ білді. Дереу бауыр еті балаларын сыртқа ала жүгірді. Жан ұшыра айғайлап, көршілерді көмекке шақырды. Балаларды алып, көршінің үйіне апарып тастап, өзі үйден құжаттарын алып шығу үшін жалындаған отқа ене бергенде, көмектесуге келген ауыл адамдары бөгет болды да, сол күйі құжаттар қалып қойды. Содан кейін аздаған әлеуметтік көмекпен екі баласын алып, таныстардың алыс ағайынның үйіне, басқа облысқа қоныс аударды. Қаншама қиындық көрсе де, мойымаған Айжан ұлдарының оқыған азамат болғанын қалайды. Өзі дипломы жанып кеткеннен кейін өз мамандығы бойынша жұмысқа орналаса алмай, тұрған үйлеріндегі балаларын тастап кеткен әжеге қарайласып табыс табады. Өз баласынан көрмеген жақсылықты өзгеден көрген кәрі жүрек, фәниден кетерінің алдында бар мүлігін Айжанның атына жазып қалдырады. Осының бәрін анасы өз аузымен айтып берсе де, балаларына әрқашан туыстарыңды жек көрмеңдер, қандарың бір сендердің деп отыратын. Ержан жоғары оқу орнын үздік тамамдап, ауылға келді. Қазір мектепте қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ береді. Ал кенже ұлы Нұржан белді оқу орнында техникалық мамандықтың екінші курсында оқиды. Шаңырақтың шырғалаңы да осы баладан басталған еді. Ұлыстың ұлы күнінде демалысқа шығып, 2 аптада үй үшін есеңгіретіп кетті. Құлынымдап, бәйек болып ұлының келуіне бар тәттісін дайындап жүрген анасы баласын көргенде тіптен танымай қалды. Жанарындағы жастық оты сөнгендей, көз қарасы, киім киісі өзгерген Нұржан үйге кіре кірместен есік терезені жауып, дастарханға отырмай бөлек тамақтанды. Анасы әзірлеген асқа тіпті қарағанда жоқ. Балам-ау, не болып кеткенсің? Бұның не? Сен сүйіп жейтін бәліштеріңді дайындадым. Өзің жақсы көретін тәттілеріңді пісірдім. Ет асып, сен сорпа ішсін, студент болып қарны ашып жүрген болар деп ойлап едім. Анасының даусы бәсеңдеп кетті. Баласы ештеңе демеді. Өз бөлмесіне кіріп, бір нәрсені тінтіп іздеп жүр. Ана жүрек әлденені сезгендей тыпыршып тыным таппады. Есікті тарт шауып алған баласының қылығын ерсі көрді. Ойланып тұрып қалған ана жанына үлкен ұлының келіп тұрғанын да байқамады. Еш нәрсені түсінбеген Ержан. Әй, апау, тұрғаның не? Жүгірмегің келмеді ме? Сонша дайындалғаныңда кешіккені несі? Жоқ, келді ғой жарығым. Жүдеп қалған ба өзі? Бөлмеге кіріп кеткен қағаз ба, кітап па, бірдеңе іздеді ау деймін. Сенің заттарыңды ақтарып жүрген. Онысы не? Есікті ашпақ болып тұтқасын ұстай бергені сол-ақ еді, арғы жақтан әлдененің тарс еткен даусы естілді. Нұржан-ау, не істеп жатырсың? Ағаңмен амандаспаймысың деп анасына қарады. Анасы иығын көтеріп, білмеймін дегендей сыңай танытты. Қайда ана құрығыр жинақ ақшамыз? Деп бөлмеден атыла шыққан інісін көріп, Ержан шошып кетті. Ақша деймін, кішкенемізден мынаның бізге жинаған ақшасы, әкеміз өлген соң берілетін пенсия деді жекіп, сұқ саусағымен анасын нұсқап. Айжанның жүрегін біреу пышақпен тіліп жібергендей болды, сыздап кетті. Сосын сөйлесеміз деген Ержан сөзі аларып, адамды елемейтіндей халге жеткен інісінің бет әлпетінен де, киген киімінен де өзгеріс байқады. Үрейленген анасының мөлдір жанарына үңіле қарап, істің мәнін ұққандай болды. Алайда анасы ештеңе байқамағандай боп, құлындарым, жүріңдер дастарханға. Анасының шырақтары деп қос ұлын жетектей ас бөлмеге әкелді. Екеуінің алдына бар дәмдіні тосып, қаладан келген ұлына қарап, қал жағдайын сұрай бастады. Жақсы, мен бұдан былай дінге бет бұратын болдым. Бар өмірімді жаратқанға құлшылық етуге арнаймын, деген ұлының сөзіне анасы. Иә, балам, иманды болғаның дұрыс деп басын изеді. Әкелерің де ниеті түзу, намазын қаза қылмаған ардақты азамат еді деп ғибратты әңгіме бастаған анасын ұлы бөліп жіберді. Сондықтан бұдан былай мен сенің дайындаған тамағыңды жемеймін, харам бұл. Кәпірлермен бір дастархан басында отыра алмаймын деп ағасына көз қиығын салып үстелден тұрып кетті. Қайда барасың? Отыр, отыр деймін деген ағасының сөздерінен именді ме, орындыққа қайта отырды. Бұл айтып отырғаның не? Анамызға қалай-қалай сөйлейтін болғансың? Ата-анасын сыйламаған қай иманды көріп едің? Отбасымен бірге ас ішпейтін ата дінімізде бар ма еді? Деп күрсе қоя берді. Иә, сен өзің не білесің? Ауылдың кішкене мешітіне барып, анау бір 80-дегі шалдан бірдеңе үйреніп жүрмін дейсің бе? Үйдің есік терезесін ашып, қорғамайтын сендер діннен не түсінесіңдер? Ақшаның артынан қумай, дін үйренсең болар еді, сен әйел. Сендерге тәрбие бердім дейсің ғой, енді келіп. Балам-ау, о не дегенің? Сендерді жақсы болсын деп. Доғар сандырағыңды, тыңдағым келмейді. Харам тамағыңды да жемеймін, өңшең кәпірлер. Құдай жолында құрбан болу, дінге бет бұру дегендерден еш хабарларың жоқ сендердің ақыл үйретпеңдер маған. Ағасы үстелді қатты ұрып қалды. Нұржан орнынан тұрып, тысқа шығып кетті. Еңкілдеген күйі анасы естен танып қалды. Ауруханадан келгенше Нұржан үйде болмады. Үйде кісі барын біліп, үйге келген күні қайта келді. Уағызы мен жат ағымның шартын орындап жүргелі үй ішінің берекесін қашырды. Оның үстіне ақша сұрап қоймайды, анасының бағалы бұйымдарын сатам деп әлек. Дүние жинауды күнәға санап, бар ақшаны дін үшін соғыста жүрген бауырларыма жіберемін дейді. Күні түні айтатыны бір нәрсе. Дін жолындағы күрес, бауырларыңды қорғау мен анасы мен ағасының кәпір саналатыны. Ызыңдаған шыбын да айтады да отырады. Анасы мен Ержан әрі түсіндіріп, бері түсіндіріп теріс жолда жүргенін ұқтыра алмады. Үйде болған 2 аптасында үйдің астан-кестеңін шығарды. Ақша, бағалы заттарды сұрай береді. Бір күні Ержан жұмыстан оралса, анасын қансыраған күйінде ас бөлмесінен табады. Жедел ауруханаға апармақ болған ұлын тоқтатқан анасы. Иттік жасаса да, өз балам ғой, қайтейін, ақша бер деп қоймай, тепкіге алды. Барымды бердім, алысқа кететінін айтты. Ол елден кеткенше бір айдай уақыт барын телефонмен біреумен сөйлескен естіп қалдым. Құтқару керек ол баланы, Ержаным, ақылдым, ашуға булығып ініңе бірдеңе жасап жүрме. Санасы уланған ғой, қайтесің, аманатым болсын, құтқаршы оны, құтқар ініңді. Осының бәрін ойлап жатып, Ержанның көзі де ілініп кеткен екен. Оянған кезде айнала жап-жарық. Сағатқа қараса 9 болып қалыпты. Жуынып алып мектепке қарай тартты. Бір айға еңбек демалысын алатын болып, директормен келісті. Үйге қайтар жолда мешітке кіріп, Аллаға құлшылық жасап, сәждеге маңдайын тигізген соң, Имаммен сөйлесіп, көмек сұрады. Қандай ағым екендігін біліп, олардың ұстанымдары мен ұрандарымен танысты. Інісін қалай құтқаруға болатынын ойластырып, осы жолда нені болса да істеуге бел байлап, қалаға жол тартты. Нұржанды тауып, түрлі насихат айтты, жекіді, таяқтады. Имамдардың алдына апарды. Теріс жолда екенін ұғындырды. Санасын сүрең ойлардан арылту үшін қамап та ұстады. Ішкі істер органдарының көмегіне жүгінді. Сөйтіп жүріп Ержан үлкен террористік ұйым өкілдерін ұстауға жәрдемдесті. Нұржанды психолог мамандардың алдынан өткізді, түрлі дәрістерге қатыстырды. Осы аралықта бір ай емес, 6 ай уақыт өтеді. Бауыры да жат ағымнан, санаға сіңген идеяларынан толықтай арылып, аман-есен жанында болғанына қуанған Ержан інісінің оқуын жалғастыру үшін қалаға көшеді. Ісіне қатты өкінген Нұржан Раббысына сан мәрте кешірім сұрап жалбарынады. Ата дінге ден қояды. Содан бері міне бірнеше жыл өтті. Ана аманатын орындап, әке үмітін ақтау жолында еңбектенуде. Бүгінде Нұржан қалалық мыс комбинатының директоры, ал Ержан қаладағы белді мектеп-лицейін басқарады. Адасып от басқан азаматымыз өз ортасына қайта оралды. Өзегін өртейтіні анасына қиянат жасап сорлатқаны ғой. Назарларыңызға рахмет. Өз ой пікірлеріңізді комментария бөлімінде бөлісе кетіңіздер.